Самарқанның көк тасы еріген бұл күні қазақ елі монументтің алдын думандатқан астаналықтардың қарасы қалың. Айнала тігілген киіз үйде мерекелік дастархан жайылып, әсем әндер шырқалды. Шыршылық әсіресе әз наурыздың тойлану деңгейі жылдан жылға жоғарылап келе жатқанына риза. Алаңды әңгіге бөлеген өнерпаздар ертең де таңнан қара кешке дейін өнер көрсетпек. Тәуелсіздік алғаннан бері осы қайта жаңғырып, еліміз қазір қуанышты болып отыр. Бұрынғы жаңа жылдан гөрі осы ұлыстың ұлы күні барлығын бұрынғыдан гөрі басып баратқан сияқты. Мынау халқымызға тек қана еліміз тыныш болсын дейміз, халқымызға ауыз тіршілік берсін дейміз. Тамаша той думан болып жатыр. Осы наурыз мерекесі бәрімізге керемет көңіл күй сыйлады. Бәріңіз шын жүректен осы наурыз мерекесімен құттықтаймын. Алаңда ұлттық спорт түрлерінен сайыстар ұйымдастырылды, палуандар белдесіп, жасөспірімдер асық атудан сұр мергенді анықтап әлек. Білек сыбанып, кір көтергендермен қол күрестіріп жатқандар да жетерлік. Мерекенің басты ерекшелігі дала қылышы турнирі. Бұл ат сауыт құрсанған 30 жігіт бүгін жекелей сынға түссе, ертең топтық сайыста шайқаспақ. Бұл өте керемет мереке. Дәл бүгін Қазақ хандығының 550 жылдығына орайластырып, осындай турнир өткізудің сәті түсіп тұр. Көрермендер әдемі әсерге бөленеді деген үміттемін.